Хабар 24 телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы, армысыздар. Шетпедегі цемент зауытының өнімі Ираннан әкелетін құрылыс материалына бәсекелес бола алмады. Тұтынушылардың импортқа сұранысын азайту үшін отандық кәсіпорын өнімін төмен бағамен сатуға мәжбүр. Алайда бұл өндіріс орнының толық қарқынмен жұмыс істеуіне кедергі. Өзекті мәселе Маңғыстауда жұмыс сапармен жүрген мәжіліс депутаттары Бақтыгүл Хаменова мен Ирина Унжакова айтылды. Олар елбасы көтерген бес әлеуметтік бастаманың маңызын түсіндіріп, түйткілді сауал түйінін заң жүзінде тарқатуға болатынын жеткізді. Айта кетсек, 2014 жылы шетелдік инвестор қаражатына салынған кәсіпорында 400-ден аса адам еңбек етеді. Олардың 60% жергілікті тұрғындар. Ішкі нарық сұранысын толық қамту үшін жылына шамамен 550 мың тонна цемент қажет. Оның 220 мың тоннасы көршілес мемлекеттерден келеді. Бұл өз кезегінде инвестордың зауыт салуға кеткен шығынын қайтарып, пайда табуына кедергі келтіруде. Біздің сапасы күмәнді құрылыс материалының сатылымға еркін түсіп жатқаны қынжылтады. Оған тосқауыл қою үшін отандық тауар бағасын үнемі төмендетіп келеміз. Былтыр кәсіпорын 800 мың тоннаға жоқ өнім шығарды. Оның 7 мың тоннасы Ресейге экспортталды. Жұмыс қуатын бұдан әрі көтеру сатылымнан түсетін қаржыға байланысты. Бұл жердегі өзіміздің отандық тауарларымыздың экспорттау, импорттау мәселесі қабілеттілік болса да түп бере алмай жатыр. Себебі әрине ол шетелдерден келген тауарлардың әлі де болса өзіміздің отандық өнімдердігі кішкене орын бермей жатырғандығы да бүгінгі күні әңгіме болды. Ең басты мәселе, біздер осы 10 күн болған Маңғыстау мекеніндегі болған басты мақсатымыз елбасының 5 әлеуметтік бастамасының өңірде күш алып тұрғандығы, жұмысты жүзеге асып жатқандығына куә болдық. Семейлік кәсіпкерлер су тасқынынан зардап шеккен үйлерді жөндеуге көмектеседі. Қазір бүлінген үйлерді арнайы құрылған комиссия және сарапшы мамандар қарап жүр, жақын арада бюджеттен қосымша қаражат бөлінеді. Бұл туралы зардап шеккен тұрғындармен кездескен облыс әкімі Даниал Ахметов айтты. Естеріңізге сала кетейік, Семейде барлығы 300-ге жуық тұрғын үй мен 500-ден астам саяжайға су кірді. Елуіде Семейдің кәсіпкерлер өзі жөндеп береді. 12 сәуірде біз маслихаттың сессиясын өткіземіз. Оғанда қосымша осы қалаға біз тағда қаржы бөлеміз. Біз қазір кезде бізде белгілі 15 үй қирады. Оғанда қаржы бөлеміз. Ал енді болашақта керек ақшаны тағда береміз. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің еңбеккерлерін зейнетақымен қамтамасыз ету жөніндегі келісім шарт 2019 жылы күшіне енуі мүмкін. Бұл туралы экономикалық одақтың Алматыда өткен әлеуметтік қамтамасыз ету жөніндегі консультативті комитетінің 4-ші отырысында айтылды. Сарапшылардың пікірінше аталған құжат 5 мемлекеттің еңбеккерлерінің әлеуметтік қорғалуын күшейтеді. Мысалы, Қазақстанда жұмыс істейтін Ресей азаматы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына айлық табысынан 10% жарна төлеп отыруы тиіс. Зейнет жасына жеткенде жұмысшының жинаған жарнасы оның ресейлік қордағы есепшотына аударылады. Ресейге немесе Еуразиялық экономикалық одақтың өзге мемлекеттеріне жұмыс істеуге барған Қазақстан азаматтарына да осындай қағида бойынша зейнетақы төлемдері жүргізіледі. Әр елдің зейнетақы жүйесі әртүрлі. Мысалы, Беларусьта міндетті зейнетақы жарнасы мүлдем жоқ. Дегенмен осы құжатты талқылау кезінде қыруар жұмыс атқарылды. Еңбеккерлерді зейнетақымен қамтамасыз ету жөніндегі шарттың келісілмеген екі тұсы ғана қалды. Бұл келісім шарттың ең негізгі міндеті Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің еңбеккерлеріне әлеуметтік кепілдік беру. Дайындалып жатқан құжатта зейнетақымен қатар еңбекке жарамсыз болып қалған кезде асыраушыдан айырылған жағдайда әлеуметтік көмек көрсету мәселесі де қарастырылып отыр. Қостанайда кәсіподақтар федерациясының ұйымдастыруымен 5 әлеуметтік бастама әлеуметтік инновациялар келешектің келбеті атты форум өтті. Бас қосудың мақсаты адам капиталын арттыру, халықтың әл-ауқатын жақсарту бағытындағы жұмыстарды жандандыра түсу. Бұл ретте бастауыш кәсіподақ ұйымдарының рөлі зор дейді форумға қатысушылар. Форумның Қостанайда өтуі бекер емес. Өңірде үлгі етер істер көп. Бір ғана мысал, Рудныйдағы кен байыту комбинатында 20 мың адам кәсіподаққа мүше. Олар жылына бір рет шипажайда демалады. Жас мамандарды қолдауға да ерекше көңіл бөлінген. Тұрғын үй құрылысына да қомақты қаржы жұмсалады. Әйтсе де,
барлық жерде жағдай бірдей емес. Сондықтан ел бойынша ұйым мүшелерін көбейтуге назар аударылып отыр. Біздің кәсіподақ бойынша мынау келісім шартқа қол қойыңдар деген үндеу басталды. Өйткені көп ұжымдарда келісім шартта жоқ. Сол келісім шартқа қол қойып, сондай жұмыстар жасалып жатыр. Облыс бойынша 1300 бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Олардың дені алып кәсіпорындарға білім саласына тиесілі, халықпен тығыз байланыста жұмыс істейтін болғандықтан ұйымдар тек еңбеккерлердің мүдделерін қорғаумен шектелмеуі тиіс. Бастауыш кәсіподақ ұйымдары ұжымдардағы әлеуметтік мәселелерді көтере отырып, олардың заң аясында шешілуіне әлеуметтік тұрақтылықты сақтауға атсалысуы қажет. Сонымен қатар мемлекет тарапынан жасалып жатқан шараларды еңбек ұжымдарында кеңінен түсіндіру керек. Жиында президент ұсынған 5 бастаманы насихаттаудың жолы да кеңінен талқыланды. Бұл ретте жастардың әлеуетін барынша тиімді пайдалану қажет. Бізде кәсіподақ ұйымын жаңа моделін құрып жатырмыз. Енді рухани жаңғыру бағдарламасы елбасының тек қана рухани жағынан емес, мына кәсіподаққа да тікелей қатысы бар. Сол себептен осы жағынан да біз жаңадан кәсіподақтармен қарым-қатынасты құрып жатырмыз. Форум соңында облыс әкімі мен Қазақстан кәсіподақтар федерациясының төрағасы бірлесіп қызмет атқару туралы меморандумға қол қойды. Абылай Молдан, Пермек Мұхамедияров, Қостанай, Абар 24. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, шығыс Гуд аймағындағы Дума қаласы әуеден атқыланып 27 адам қаза тапты. Арасында балалар мен әйелдер бар. Сириядағы адам құқығын қорғау орталығының мәліметтеріне қарағанда, соққыны үкіметтің әскери әуе күштері жасаған. Бұған дейін шаһарда бекінген содырлар ресми Дамаскпен уағдаласқан келісімді бұзып, гуманитарлық дәліздерді атқылады деген ақпарат тараған еді. Ол кезде 4 адам мерт болып, 22-сі жараланған. Айта кетейік, Дума лаңкестердің Сириядағы соңғы бекінісі содырлар мен биліктің келісімі бойынша бүгінде қақтығыс аймағынан бейбіт тұрғындармен қатар лаңкестер де шығып жатыр. Олар Идлиб қаласына көшуде. Еуроодақ Солтүстік Кореяға салынған санкция ауқымын кеңейтті. Одаққа мүше елдердің ұйғарымымен шектеу тізіміне бір жеке және 21 заңды тұлға енгізілді. Бұл ақпарат Еуроодақ кеңесінің пресс-релизінде жарияланды. Осындай шешімге Біріккен Ұлттар Ұйымының Солтүстік Кореяға салған санкциялары түрткі болған. Осы құжатқа сәйкес тізімге ілінгендердің Еуропадағы барлық активтеріне шектеу қойылып, өздеріне Еуроодақ аумағына кіруге тыйым салынады. Осылайша санкцияға 80 адам мен 75 Солтүстік Кореялық ұйым ілігіп отыр. Туристер арасында танымал филиппиндік Боракай аралы 6 ай бойы саяхатшылар үшін жабық. Мұндай шешімді жергілікті билік аралдың экологиялық жағдайының нашарлап кетуіне байланысты қабылдады. Боракайдағы ахуал көңіл көншітпейді, жөнді жұмыстарын жүргізу керек дейді мамандар. 26 сәуірден бастап мұнда туристердің келуіне тыйым салынды. Қолға алынған шараның кесірінен жергілікті кәсіпкерлер шығынға батуы мүмкін, бірақ үкімет оларға көмек көрсетуге уәде берді. Бұған дейін ел президенті Родриго Дутерте аралды қоқыс төгетін орға теңеп, қонақ үйлердің қалдық заттарды теңізге лақтыратынына шүйліккен еді. Айта кетсек, Боракай аралы әлемдегі үздік жағажайлардың қатарында. Былтыр бұл жерге 2 миллионға жуық турист демалуға келген. 7 сәуір дүниежүзілік денсаулық күні. Сондай-ақ дәл осы күні денсаулық сақтау ұйымының 70 жылдығы атап өтіледі. Осыған орай Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерреш жаһандағы әрбір тұрғын қажетті медициналық жәрдем алуға құқылы екенін жеткізді. Бұл мақсат 2030 жылға дейін тұрақты даму күн тәртібінде бекітілді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметтеріне сай, соңғы 70 жылда адамдардың өмір сүру ұзақтығы 23 жылға өскен. Дегенмен әлем тұрғындарының тең жартысы қажетті медициналық көмекті алуға мүмкіндіктері жоқ. Бірінде сақтандыру болмаса, бірі дәрігер қызметін төлеуге қауқарсыз. Халықаралық қоғамдастық пен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы шешек және полимелитті емдеу жолын тапты. Соның нәтижесінде ана мен бала өлімі азайған.
Ал еліміздің түкпір-түкпірінде денсаулық сақтау күніне байланысты түрлі шаралар өтіп жатыр. Соның бірі Шымкенттегі сау болу сәнді акциясы. Кез келген адамға бұл күні тегін медициналық қызмет көрсетіледі. Әрбір азамат денсаулық қалашығында жолдамасыз ақ. Эндокринолог, офтальмолог, кардиолог, терапевт дәрігерлеріне қаралып, диагностикалық тексерулерден өтті. Шараның бас мақсаты – тұрғындарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Оның ішінде бір сағатта 200-ге жуық халық кеңес алды. Сонымен қатар экспресс анализдерге 65 адам анализдерді тапсырды. Жүрек ауруынан кеңес алдым, және көз дәрігерінен кеңес алдым. Біз сияқты енді ауылда тұратын Ордабасы ауданынан ауылдық жерден келген кісілерге бұл өте көп көмек, тегін қаралу, қаншама жақсы кеңестер алдым денсаулығыма байланысты. Және бұл жерде жоқ дәрігерлер, басқа облыстық дәрігерлерге баруға да кеңес берді. Мен ырзамын, енді бұл аудан аралықта өтіп тұрса болар еді. Оқыс оқиға кезінде жедел әрекет ету жүйесі құрылып, мектеп ұжымымен оқушылар санаулы сәтте сыртқа шығарылуы тиіс. Павлодар қаласындағы 42 мектепте осындай оқу-жаттығу ұйымдастырылды. Бұл шараға Павлодар қаласы төтенше жағдайлар қызметінің құрылымдары жұмылдырылған. Өрт сөндірушілер эвакуациялық жоспар құрып, тілсіз жауды ауыздықтауы қажет. Оқу-жаттығу аясында мектеп ғимараттарынан 30 мыңға жуық адам далаға шығарылды. Бүгінгі күнге дейін 74 білім беру нысанында тексеріс жүргізілген. Алдағы уақытта тағы 32 мектептің өрт қауіпсіздігі пысықталады. Тексеріс барысында олқылықтар анықталып, оларды жою бойынша тиісті ұйғарымдар жолданады. Жиі кездесетін бұзушылықтар ол ғимараттың терезелерінде тор орнату, автоматты дабыл жүйесінің дұрыс жасамауы, электр құралдарын, электр жабдықтарының дұрыс қолданбауы, жер төрелерде жиһаз немесе басқа жанғыш заттарды орнату, эвакуациялық жолдарды бекіту. Біздің мақсатымыз мектептен 790 оқушыны эвакуация бойынша, жоспары бойынша мектептен шығару. Және 135 сотрудниктарды бірге шығару. Бұл себептен классный час өткізіп жатыр. Дэвис Кубогы аясындағы ширек финалдық кездесуде Қазақстан құрамасы есеп теңестірді. Михаил Кукушкин алғашқы ұпайды салды. Ойында 6 мәрте эйс жасаған Кукушкин қатарынан 3 сетте жеңіске жетті. Ширек финалдың алғашқы ойыны Хорватия құрамасының үздігі Марин Чилич пен отандасымыз Дмитрий Попко арасында өтті. Екі мықтының тартысы шамамен 1 сағат 40 минутқа созылды. Дегенмен әлемнің үшінші ракеткасы бұл кездесуді өз пайдасына шешті. Чилич артқы шепке көп шабылдады. Кортқа жақын тұрып, үнемі қорғануға мәжбір болдым. Ұпай есебімен алда тұрған сәттердің өзінде қысымды азайтпады. Соққылары өте жойқын әрі жылдам. Дэвис Кубогының бірінші кездесуіне шығу адамды толқытады екен. Өз-өзіме келу үшін 4 гейм өтті. Осы уақытта қарсыласым ұтымды пайдалана білді. Кейін мүмкіндіктерім артты. Ол оңай қарсылас емес. Бірақ менің соққыларыма қарсы айла амалы қалмады. Құрамаға алғашқы жеңісті Михаил Кукушкин сыйлады. Оның қарсыласы Борна Чориш. Спортшылар бұған дейін екі рет кездескен. Екеуінде де қазақстандық Хорваттан басым түскен еді. Бұл жолда жаңылмады, бірақ Борна Чориш оңай шағылатын жаңғақ емес екенін дәлелдеді. Тартысқа толы талас 3,5 сағатқа созылды. Нәтижесінде 6-3, 7-6, 6-4, 6-2 есебімен отандасымыз басым түсті. Екінші сетте ойынды өз қолыма алғаныма қуандым. Брейкпен екі рет жеңіліп қалдым. Матчтың тағдырын екінші сет шешті десем болады. Кездесу ауыр болды. Бұған дейін айтқанымдай, Дэвис Кубогында рейтинг маңызды емес. Ең бастысы жеңіске деген құштарлық болу керек. Әрбір ұпай үшін жан беріп ойнадым және соңына дейін күрестім. Жеңісіме осы әсер етті деп ойлаймын. Кукушкиннің жеңісінен кейін қос команданың есебі теңесті. Сайыстың екінші күнінде жұптық кездесулер өтеді. Жеребе бойынша қазақстандық Александр Недавес пен Тимур Хабибулиннің жұбы хорватиялық Иван Додич пен Никола Мектетичтің жұбымен шеберлік сынасады. Талғатбек Абдығожаев, Лариса Гречихина, Мейрамбек Ахмаханов, Хабар 24, Хорватия. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 13:00-де қайта жүздескенше.